Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ерданасы, тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтін сөзбен бұлғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушының көбінадан бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын, сырты күміс сөз жақсысын қазақтың келістірер қай баласы. Бұрынғы ескібеді тұрсам барлап, мақалдап айтады екен сөз қосарлап. Ақындары ақылсыз надан келіп, көр жерде өлең көпті жоқтан қармап. Қобызбен домбыралып топта сарнап, мақтау өлең айтыпты әркімге арнап, әр елден өлеңменен қайыр тілеп, кетірген сөз қадірін жұрты шарлап. Қайда бай мақтан шаққа барған таңдап, жиса да бай болмапты қанша малдап, қазаққа өлең деген бір қадірсіз бұл жырақ көрінеді солардан дақ. Ескі беше отырамын бос мақалдап, ескі ақынша мал үшін тұрмын зарлап, сөз сөйледі тыңдаушы сен де түзел, сендерге де келейін енді аяндап. Батырды айтсам ел шауып алған талап, қызды айтсам қызықты айтсам қыздырмалап, әншейін күн өткізбек әңгімеге, тыңдар едің әр сөзін мыңға балап. Ақыл сөзге ынтасыз жұрт шабандап, көнген ұмақ соған деп жұрт табандап, кісімсінген жеп кетер білімсіз көп, жіберсем өкпелеме көп жамандап. Ынсап ұят, ар намыс, сабыр талап, бұларды керек қылмас ешкім қалап, терең ой терең ғылым іздемейді, өтірікпен өсетті жүндей сабап.